Батыр базарының радиосы халықты таңертеңнен тесеріске шақырып жатыр. Көбісі оның не екенін түсінбесе, енді бірі хабарландыруды ести сала бірден орталыққа ағылуда. Солардың бірі Дулат Рахымжанұлы. Дәрігерлік тексерістен өткен ол денсаулығының қалыпты екенін біліп қайтты. Бәрі тексерілгенде не жесін? Мынау бәрі жам тексеріп жатыр, қанды тексеріп жатыр, бұрын енді білмей жүреді ғой. Қазір біліп жатырмыз. Қаншама бірақ енді денсаулығымыз жақсы, әр адамға өз денсаулық керек қой. Білу керек өз денсаулығын. Әр адам өз үшін білу керек. Бұрын базарларыңызда осындай медициналық тексерістер ұйымдастырып тұрушы ма еді? Жоқ, бұрын бір рет қана келген, бір рентген ғана. Одан кейін келген емес, осы бірінші рет келіп тұр базарға. Санаққа сүйенсек, барахолкада шамамен 10 мың адам жұмыс істейді. Оның көбін еліміздің өзге өңір тұрғындары мен шетелден келгендер келімсектер құрайды. Тазалық талаптарына сай келмейтін қара базарда жұқпалы аурулар көбейген, тіпті көрсеткіштен 3 есе жоғары көрінеді. Среди женщин инфекционным болезням в 7 раз больше. Денсаулық сақтау басқармасы тексеру жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде әйелдер арасындағы жұқпалы ауру деңгейі 7 есе жоғары, туберкулез ауруы орташа көрсеткіштен 3 есе жоғары. Базар аумағында мүлдем тәртіп жоқ. Жарық, дәретхана, су тіпті өрт қауіпсіздігі де қарастырылмаған. Салауатты өмір салты орталығын мамандары да мұны растап отыр. Олардың айтуларынша базардың тазалығы сын көтермейді. Сондықтан мұндағы саудагерлердің денсаулығын үнемі бақылауда ұстау қажет. Білесіздер өздеріңіз, өте көп адамдар осы базарда тұратындар, көбісі әйелдер, көбінесе өздерінің көп аурулары бар. Ол кісілер біздің медициналық поликлиникаға, емханаға жете алмай қалатыны бар. Сонан кейін осындай исследованиялар бүгін осы кісілерге дайындап алып келіп отырмыз. Саудагерлерді толық медициналық тексерістен өткізу үшін дәрігерлер осындай шараны 6 айда бір рет өткізу керектігін алға тартады. Самат Нұрланбекұлы, Жәнібек Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.